Әскердің әлеуеті басты назарда. Қорғаныс министрі Серік Ахметов батыс өңірлік қолбасшылығының Ақтау гарнизонында болды. Еліміздегі теңіз жаяу әскерінің жағдайымен танысты. Әскери қызметкерлердің жауынгерлік дайындығы, қару-жарақ пен техниканың әлеуеті сынды мәселелерге мән беріп, жеке құрамды да көрді. Әскерилердің әлеуметтік жағдайы, баспанамен қамтылуы сияқты жайттарға көңіл бөлді. Содан соң министр Орал зымыранды артиллериялық кемесін аралады. Артиллерия, зенитті зымыран мен соққылаушы зымыран кешен топтастырылған су көлігімен Қазақ флоты теңіздегі шекарашы және стратегиялық маңызды нысандарды қорғайды. Бұл кеменің артықшылығы автоматты басқару жүйесіне жұмыс істейді. Экипаж корабля составляет 30 человек. Кеме әскери теңіз күшіне 2013 жылы қосылды. Экипаждағы 30 адам осы уақытқа дейін 3500 шақырым аумақты жүзіп өтті. Ресей, Әзірбайжан, Иран және Түркменстанмен арадағы теңіз шекарасын аралады. Ел тыныштығын сақтауда әскердің әлеуеті мығым.